Bizde келесі соперник Артем Тарасов 77 килограмм, қазір 84,5 отырмын. 7,5 болу керек. 7,5 тез түсіп кетеді, алдыңғыдай жеткіземіз. Артемді ұзатып жібереміз. Жыртам деп айтуға сәл қазір аяқ тартып қаламыз. Бірақ жыртамыз ғой, алдында бір ұтылғанға фальши тренерім дауыстыр, бірдеңе. Қанша рет ұттық оның алдында. Хардкордың чемпионы 1 минутта құлап тастадық. Сол кезде айтпайсыңдар ма жыртылды. Бір ұтылып қалған кезде адамдар тренерім дауыстыр, анау өзім білем, ешкімге қарсы емес. Кімде істеймін, кімде жаттығам. Жандарың ашып айтып жатқан шығар. Базар жоқ. Осы іспен айналысып жүргеннен кейін біз де білеміз ғой, ақымақ емес. Минустарын білем, ошибкаларын білем. Опытпен келіп жатыр ғой бәрі. Тренировка сырт көзге көрінеді біраз нәрсе, мышцың өседі. Көрінбейтін де фронттар бар да. Көрінбейтін организм қандай, бәрін қадағалау керек та. Алдында сәл упущение болып қалды. Восстановление кезінде су тұрып қалды организмде. Ол әңгімесі ұзақ. Ол оправдание сияқты естіледі, еще. Бұл жолы полный рост. Денсаулыққа как положено. Қана тренировка бір бөлек. Денсаулық бол. Қанша жерде мысалға 4x4 BMW болып тұрсаң да, моторың чек жанып тұрса, ол жүрмейді. Сондықтан чектан байқау керек. Чек жанбашы достар. Чек жанып қалады кейде. Соны байқау керек. Мына мошенниктар да жатпайды бізде, достар. Өте қатты жұмыс істейді бізде мошенниктар. Взломать етейін деген ғой, жас қанаттан да мамасы ауырып жатқан бала бар ғой, соны инстаграм хайповать етіп жатқан көрді да, и взломать еткісі келген. Сонымен инста оны взломын, тоқтатып, аккаунтты блокировать етіп тастаған ғой. Сонымен жас қанат новый аккаунт ашты мына жерде. Құрметті мошенник мырзалар, сіздерге бұл аккаунттың ешқандай қатысы жоқ. Бұл жерге кірудің қажеті жоқ. Бала мамасын емдеп жатыр. Мешать етпеңдер, пожалуйста. Сонда мошенниктер ана хайповать етіп жатқан көріп, взломать етіп, ары қарай адамдардан ақша шығарғысы келген ғой. Жетпей жатыр анау-мынау деп. Қойсаңдаршы. Адам өлім мен өмірдің арасында арпалысып жүр, мамасы. А сендер соны болмайды ғой. Мошенничество деген вообще негізі харам ғой. Достар, в общем, жасқанатын новый аккаунт осы жерге салып отырады. Осы видео Америкада, яғни ақшта мен болып көп қаралым жинап жатыр. Енді бәрі ойлайды шығар, не деп айтып жатыр бұлар деп. Мен аударып беремін сіздерге. Кел, шешең деп жатыр енді, короче. Шешесен кетіп жатыр, motherfucker деп айтып жатыр да. Кел на деген сияқты. Қазақтарда былай, кел нах деген сияқты, короче. Көтінді айтып сайын деп айтып жатыр да. Келді да, кетіп қалды. Fuck you деген, типа бет айтты да. Мен сен ұрып тастайтын, бірақ мен сен ұрмайым деп артқа бұрылып кетіп қалды анау. Арғырай не деген өзден аударып алыңдар, білмеймін не деген, короче. Түсініксіз. Ана әйел артындағы әйелі сияқты. Ол айтып отыр. Балаларды ойласа, камера ұстап тұрған адам келді, біз балалармен жүрік, сен не істеп жатсың деп сөйтіп айтып отыр да ол. Ал сіз егер осы видеоны толық түсінсеңіз, аудара алсаңыз, комментария жазып кетіңіз. Қалайсың, братан? Жақсы, тема. Қашан тәуелсіздің? Болды, сәттілік, братан. Батыр Чүкенбаев 6 июнь бұйырса тәуелседі Өзбекстанда. Өзбектің боксерімен. Кіріп, аккаунтына кіріп, қолда көрсетіп кетіне достар. Батыр бұл. Әйел адамдар жүректер нәзік болады. Әйел адамдарды қуантып жүру керек болды. Оларды ұрып соғуға болмайды. Так, көбісі айтады ғой, мені Брюс Лиге еліктейді. Соған ұқсағысы келеді. Мен оған еліктемеймін. Брюс Ли ол Брюс Ли. Ешкім Брюс Ли сияқты бола алмайды. Мен братсаник. Мен просто наставник сияқты ғой. Ол менің тренерім сияқты. Брюс Ли ол легендарный адам. Оған бір журналист келген. Сен көрсетіп жүрген нәрселерді бізге көрсетші деп камерамен келген. Қасында бір адам бар. Мен естуім бойынша. Ана 2 метрге ұшырып жүрген неңді бізге көрсетші деген.
әшейін былай ғой 2 метрге ұшып кететін болған ғой адам ше. Былай ұрмаған әшейін былай ұстап тұрады да соғып жібереді. До того сондай адам болған да ол. Өзі 61 ма сондай килограмм шығады. Бір қолмен 2 пальцымен отжиманием жасаған. Почти. Ой, ет алып барадым. Маған сыш. Чисто семья деп жүрген еркектер аман болыңдар, бар болыңдар. Мен сияқты көп балалы әкелер, бойдақтар болса, бойдақтарға үйленіп, үйлі жайлы болыңдар. Осылай жүресіңдер ертең. Менің жасыма келгенде мен сияқты бала шаға болғанда ет тасып, продукт тасып та. Досты, Ансарды неге нунча киіммен ұрдың дейді. Жұдырықпен шықпайсың ба дейді. Жұдырықпен шығатын болсам, Ансар наровный месте труп болатын еді. Мен без жұдырық, перчатка, без перчатка қытырласа беретін адаммын ғой негізі. Бұл жерде бір гәп бар. Ансар Долбоев менің нунча киіме тескен болатын. Сен анаумен мені ұра алмайсың, соға алмайсың деп ше. Мен амал жоқ, мен ол Долбоевті ұруым керек болды онымен. Мен қолыма қандай қару ұстап алған болсам, мен оны пайдаланамын. Түсінің бе? Мен сенің басыңды сігіп жарып түсірем бәрінде ше. Татауы отморозкың бар менің ше. Реально көше көрген баламын ғой. Мен көшеде ондай нәрсені жасай алмаймын. Көшеде заң бар. Ана жерде мен шоуды пайдаланып, Ансарды нунча киіммен зорлағаным бар енді. Ансар жылағысы келді ана жерде. Амал жоқ, мен ашуымды бас. Қайырлы таң достар дейін десем, қайырлы әбет болған ба. Басым 4 ұйқыдан жаңа тұрғансың ғой, чотан ба. Бүгін салып отырамыз.